سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. Алла жазса, мына бұл ерекшелігі қайтадан сол пандемияға дейінгі сол жайма-шуақ уақыттардағыдай Рамазан айында емін-еркін таравих намазына оқуға мүмкіншілік алып отырмыз. 5 уақыт жамағатпен жұма намаздарын мынау әлеуметтік ара қашықтық сақталуы міндетті емес, бетперде тағу міндетті емес қазір таңда. Биыл Алла жазса, осы бүгіннен бастап таравих намазын мешіттерде емін-еркін жамағатпен оқимыз. Осымен қатар Әзірет Сұлтан мешітіне және басқа да мешіттерде, осы асханасы бар мешіттерде күнделікті ауызашарлар берілетін болады. Қазіргі кезде Әзірет Сұлтан мешітіне күнделікті 300 адамға ауызашар берілетін болады. Мынау қалалық әкімдіктің қолдауымен сол Рамазан айының соңына дейін түнгі таравих намазын оқыған кісілерді үйлеріне жеткізумен қалалық автобустар сол таравих намазын соңына дейін жұмыс жасайтын болады. Бірнеше бағыттарда, 5 мешітке қойылып отыр, қазір үлкен мешіттерге. Аллах пайда оразаны парыз етті. Туфтаху фиһи абуабул жанна, жәннаттың есіктері айқара ашылады. Құрметті қауым, Рамазан айы келгеніміз құтты болсын. Халқымызға, елімізге тыныштық, бейбітшілік берсін. Алла тағала барлығымызды қол ұстап, осы өмірде деген үкіметіміз халқымызға қарап, халқымыздың экономикасы көтеріп, үкіметіміз халқымызға қызмет жасап, сондай үлкен дәрежелі болсын. Елім, халқымда тыныштық биік болсын. Осы келген осы таравих намазға осы 2 жыл күтіп едік. Мына сағынышпен келіп тұрықпын. Осылай деген имандығымыз биік болып, осы мешіттеріміз жамағатқа толып, барлығы да жақсы болсын. Елімізде тыныштық, бейбітшілік, жақсылық болсын. Бізде қазір Алла жазса 4 қариымыз бар. 3 қари біздің өзіміздің имамдар, қызметкерлер. Жұманазар Садырхан, ол наиб имам. Ерболат Шаудырбай, біздің азаншы. 3-шісі Мұртаза Балахмет деген біздің ұстаз, қари, 3. Бір жас 12-13 жасар бала, ол Түркістан облысынан келген жас бала, қари, ол 4-ші болып қосылып, 4 қари, 4 қырағатпен, 4 дауыспен, кезек-кезек, 4 мәнерлеп оқумен, яғни өте бір жақсы өтеді деген ойдамыз. Алла жазса, иншалла, өте бір жақсы Рамазан айын бір сондай құлшылықпен, мінәжатпен жақсы бір деңгейде өткіземіз деген ойдамыз, иншалла. Қасиетті Рамазан айы құтты болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.